Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ералы KZ. Бүгін біздер қалай Майнкрафтқа Бентен мод жазады. Бірақ ол Бен 10 емес, оннан да көп, достар. Зат оннан көп па, білмеймін, 10 ба. Ол үшін бізге мынау приложение керек. Mods Addons for Minecraft PE деген, и оған кіреміз. И на поискке Бен 10 деп жазамыз. И Бен 10 дегенде, міне, осы ең біріншісін тартып аламыз. Қазір күте тұрыңыздар. И осы приложениені тапқаннан кейін, міне, бірінші тұр, тапқаннан кейін установить басамыз. Менде қазір бұл приложение бар, қазір сіздерге көрсетемін. Осы приложение установить өйстіп еткеннен кейін Open Minecraft'ты бассаңыздар, өзінен өзі сізді Майнкрафтқа лақтырып жібереді былай. И сіздерге қазір мен Бентен модымды сіздерге көрсететін боламын. Тағы да, достар, не түсірейін? YouTube House-ты табу ма, 13 ауыл табу ма, сұрай беріңіздер, мен бәрін табамын. Так, Бентен модқа өйстіп кіріп аламыз. Бұл түрлі Бентеннің өзі, Бентеннің сағаты, Бентендердің күштері бар, толып тұр, короче. Ал Майнкрафтқа қазір кіріп алайын, сосын көрсететін боламын. Вот, достар, Майнкрафтқа кірді. И осыны басамыз, создать басамыз, создать игру в мир. И осыда қосатын заттарыңыз бар. Творческий класс керек емес енді, бірақ мен қосам. Бесконечный плоский. Мен екеуін де таңдай беріңіздер, бірақ мен плоский таңдадым. Показать, оны қоспайсыз. Міне, міне, осы показать координаты дегеннен кейін астына түсесіздер да, мынау жетеу ма, алтау ма, соның бәрін өйстіп қосып аласыздар. И мына жақта Education Edition дегенді қосып аламыз, болды. И мына сохранить инвентарьды қоспай ақ қойыңыздар, мен қосамын қазір. И міне, Бен 10 аддон, осыны қосамыз. Менде талай мод бар, солардың бәрін көрсете аламын сіздерге, достар. Қазір күте тұрыңыздар. Достар, бір жағдай болып қалды, короче. Мына жақта мой наборын басып, міне, толған модтар, достар. Осы модтың бәрін көрсетемін. Міне, құмырсқа адамды көрсете аламын, жануарларға айналуды көрсете аламын, мебель мод көрсете аламын, Бентен мод көрсете аламын. Бірақ сіз мынаны қоспайсыз, сіз міне, осы модты қосасыз. И набор параметров-тардан да қосасыз оны. И создать мир. И қазір қосылып болдым, сосын қайтадан вион қосамын. Вот, достар, Майнкрафтқа кірді. Енді ішіне кіргеннен кейін түрлі заттар тұрады, и ішінен осыны қолыңа ұстайсың, болды. Айтпақшы, бұлдан алмасаңыздар да, достар, алдыңызға алайын. Вот, и осыны басып, осындай күшті болып шығады да. И осы кнопканы басамыз и просто ұрамыз өйстіп. Көп бар, өздеріңіз тексерсеңіз болады. Мен, мысалға, қазір бір қызықтысын көрсетіп жіберейін. Вот мынау, бұл клоун шақырады. Клоунды сіздер өлтіріп жүрмеу үшін, міне, осы кнопканы басамыз да, басып тұрамыз, бәрі өліп қалады. И шақырамыз, мен шақыра беремін, шақыра беремін. Мен мына кнопканы түсінбедім, бірақ өйстіп осындай екі үш бар. А, бұлар түсіндім. Так, былай, ал мына жасыл болу керек ау деймін. Міне, осындай, короче, мен түсінбедім, бірақ мен мынаны білемін. Енді өйстіп клондар жоқ қылады. Сіздермен бірге Ерасыл KZ. Сау саламат болыңыздар.